ағамыздың өнері кешікті болсын, шығармашылық көп болсын, жасай берсін. Енді Нұржан айтты, магистративный бағытқа Атамекенді лайықтап жаздық. Енді тыңдайтын әндеріңіз Аман ағамыздың кеш иесінің әні Атамекен. Babamdan miras mаған алыс кетсем қан сатқан қимастан шерұйығым өзіңсің жаннат мекен шырмақ сені қаусалмастың дастаны атамның әні болған сәні болған халқымның жалауы арымның қалауы Атамекен, Атамекен, Атамекен. Көкшетау Сырдария есіл ертіс жанды баурап алау еркіңнен тыс Қаратау мен Өр-Алтайдың астақтағы райымда бір тылсымды соғыстың сазы болған аруының назы болған киелі мекенім қадірлі күтемін Атамекен, Атамекен, Махамбет боп толқынып жанталысып Атамекен бақытым байлығым сен ұрпақтарға баянды дағдарысып атамның әні болған сәні болған халқымның жалауы арымның қалауы Атамекен, Атамекен, Атамекен. Атамекен, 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 Атамекен.